Израиль үкіметі бүкіл мұсылмандарға Әл-Акса мешітіне кіруге тыйым салды. 1967 жылғы соғыстан кейін осындай шара алғаш рет қабылданып отыр. Ал осыған дейін Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху көше наразылығы кезіндегі қылмыстар үшін берілетін жазаны қатайту туралы үкім шығарды. Иерусалимде қақтығыстар кезінде тас атқандар енді 10 жылға түрмеге тоғытылуы мүмкін. Егер бұл әрекет біреуге қасақана залал келтіру үшін жасалса, онда тас атушы адам 20 жылға дейін қапасқа қамалады. Ал тәртіп сақшыларына тас тигізген болса, 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Қазір тәртіпті күшейту мақсатында Иерусалимге қосымша күштер мен әуеден барлау әскері тартылған. Жағдайды тұрақтандыру үшін Иерусалимге қосымша мыңдаған тәртіп сақшысы тартылды. Араб кварталдарының тұрғындары қоғамдық тәртіпті бұзып, қала халқы мен туристердің өміріне қауіп төндірді. Тас атып тынышын алды. Қақтығыс Иерусалимдегі ішкі тәртіпті реттеуге кедергі келтіруде, сол себепті жазаға тарту шаралары күшейтілді.